Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Лидер кейзет ұйымы жарады. Талдықорғанды ғафта еріктілерден 11 мобильді топ құрып, дәрігерлерді қала ішінде тегін тасымалдап жүр. Көлік жағынан енді әрине қиындықтар біраз болды бізде. Волонтерлердің арқасында қазіргі уақытта біраз бізге жақсы болды. Жедел жәрдем қызметінің жұмысы еселенді. 103 қызметіне тәулігіне 4000 науқас жүгінеді. Алло, саламатсыз ба? Алматы облыстық жедел жәрдем. Адресіңіз? Көрші елден көмек келді. Талдықорғандағы емдеу мекемелеріне Ресейден 15 тонна гуманитарлық көмек жетті. Ресей Федерациясынан тиісті бізге гуманитарлық көмек келіп түсті. Оның ішінде жаңағы мынау бетперделер, перчаткалар. Енді пневмония мен COVID статистикасы біріктіріледі. Науқастың ПТР тесті теріс нәтижелі, бірақ COVID-19 клиникалық және эпидемиологиялық белгілері ұқсас болғанда пневмония жағдайымен теңестіріледі. Бұл туралы Алексей Цой мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, президент Қасым Жомарт Тоқаев үкіметке пандемияның статистикасын біріздендіруді міндеттеген болатын. Жаңа статистика 1 тамыздан басталады. 11 шілдеден бастап дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы COVID-ті кодтаудың жаңа нормасын енгізіпті. Пневмония мен COVID-тің ұқсастығын ескере отырып, емдеудің бірдей тактикасын қолдануды ұсынған. Жаңа әдіс статистиканы ашық жүргізуге мүмкіндік береді, дейді Алексей Цой. Өңірдегі эпидахуалға байланысты жедел жәрдем жұмыс артты. Дәл қазіргі уақытта 100 қызметіне күніне 4000-ға жуық қоңырау келіп түсіп жатыр. Бұл әдеттегі жағдаймен салыстырғанда 2 есеге көбейген. Ауру қысқанда үміт артатын алғашқа көмек мамандарының бүгінгі қызметімен әріптесім Кәмшат Мұхамеджан танысып қайтты. Алло, саламатсыз ба? Алматы облыстық жедел жәрдем. Қауырт қимылдар шақ, бұл 103 қызметіне келіп түскен кезекті қоңырау. Дамылсыз жұмыс жасап жатқан мамандар әдеттегідей тұтқаның ар жағындағы тұрғыннан мән-жайды сұрады. Дене қызуы, тұмаусында ауру белгілері бар ма, барлығын тіркеп тізімдеп алды. Сол бойынша тиісті дәрігер жіберледі. Қажет етсе ауруханаға тасымалдайды, қажет етпеген кезде сол шақыртуларды мобильді группаға береміз. Жедел жәрдем станциясының диспетчер отделі бұрынғы отырған ғимараты. Ол бізге өте қолайсыз болған. Облыс әкімі және біздің денсаулық басқармасы солардың арқасында біз қазір мынандай жаңа ғимаратқа көшіп отырмыз. Атап өтерлігі, облыстағы жедел жәрдем станциясы қазір жаңа ғимаратқа көшкен. Бұрынғыдай 20 шақты маман бір кабинетте қысылып отырмайды. Жаңа мүмкіндік, жаңа техника көңілдерінен шығады. Бір тәулікте 30-дан аса диспетчер қызмет етеді. Қатарында болашақ ақ халатты 20-дан аса ерікті жастарда бар. Олар өз қалауларымен келіп, қысыл таяң шақта мамандармен қатар жүріп, қызмет етіп жатыр. Бірі Махаббат Мұсағұлова. Осы жаққа келгеніме, енді көмектесіп жүргенімізге уже 2 жеті болды. Бәрі ұнап жатыр, жақсы. Енді қазіргі таңда осындай қиын жағдай болғандықтан енді кішкене келіп қолшымызды созайық деп келдік. 2-3 волонтер болып, соның бірі мен, медколледжден оқығам, фельдшердің тұрушы. Жалпы елімізде соңғы жағдайға байланысты тұрғындар тарапынан шағым көбейген. Жедел жәрдем келмейді, келсе де кешігеді деп наразылығын білдіріп жатқандар бар. Халықта үрей басым, түшкіріп пысқырғанның бәрі дәрігердің қарағанын қалайды, дейді мамандар. Сол себепті шын мұқтаждарға жәрдем кешігіп жатқандығын айтады. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жұмыла көтерген жүк жеңілі. Талдықорғандық авто еріктілер дәрігерлерді қала ішінде тегін тасымалдауға көшті. Лидер кейзет ұйымының мүшелері үй жайында ем алып жатқан науқастарға медицина мамандарын жеткізумен айналысып жатыр. Қазір пандемия тұсында науқастар саны артып, дәрігерлердің жұмысы еселенді. Жедел жәрдем қызметкерлері мен учаскелік медицина мамандары науқастарға уақытылы жетіп үлгермей жатады. Үй жайында ем алушылар мен аурухана қызметіне жүгінгендерге жету қиын.
қоғамдық көліктер де тоқтап тұр. Қалалық емхана мамандары сондықтан еріктілер көмегіне жүгінуде. Жұмыла көтерген жүк жеңілдейді. Создали группу автоволонтеров. Біз автоколіктер тобын құрдық. Қазір онда 30-дан астам көлік бар. Күнде кешкі уақытта қалалық емхана бізге келіп түскен шақыртулар бойынша ақпарат береді. Яғни қанша көлік керектігін айтады. Біз санитарлық талаптарды сақтаймыз. Қалалық емхана өкілдері бізге арнайы құрал жабдықтарды, яғни маска, антисептиктерді берді. Қала бойынша емханаға қарасты 11 мобилді бригада құрылған. Олар күн сайын еріктілердің көмегімен 150-ге тарта мекен жайды қамтиды. Жалпы қалалық бірінші екінші емханаға тіркелген 500-ға тарта үй жайында ем алып жатқан науқас бар. Ішінде 100-ге жуығына пневмония, яғни өкпенің қабынуы диагнозы қойылған. Қуаныштысы таяуда 50-ге тарта адам оңалып қалыпты тірлігіне көшіпті. Көлік жағынан енді әрине қиындықтар біраз болды бізде. Волонтерлардың арқасында қазіргі уақытта біраз бізге жақсы болды. Біз мүмкіндігінше тез етіп бір емес екі дәрігер екі жақтан шығып бұзықтарға уақытылы барып, уақытылы науқастарға көмек көрсетіліп жатыр. Науқастарымызды біз барып қарағаннан кейін міндетті түрде біз өзіміздің поликлиникаға береміз. Яғни олардың ары қарай ұялы телефон арқылы звондап сол кісілерді динамикалық наблюдение сон жасап отырамыз. Науқас толығымен емделіп болғанша дейін. Лидер кезет еріктілер тобы бұл игі істі әрі де жалғастыра бермек. Көмектесер автоволонтерларды да іздестіріп, күнде қатарларын көбейтіп жатыр. Дәрігерлердің бір жағына шығысып, бұл қиын кезеңді еңсеретіндеріне сенеді. Амина Құдайберген, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгін Ресей елінен Талдықорғанға 15 тоннаға жуық гуманитарлық көмек келді. Бұл медициналық қорғаныш құралдары емдеу мекемелеріне үлестіріледі. Оның сұранысқа сай мақсатты бағытталуын облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен арнайы құрылған мониторингтік топ бақылайды. Ресейден келген медициналық құралдар облыстық денсаулық сақтау басқармасының арнайы қоймасына келінді. Қорап-қорап қорғаныш заттары қаражатқа сатылып алынған жоқ. Елдің елге, халықтың халыққа көмегі. Сырттан келген сәлемдеме көрші елден жетті. 15 тонна 273 қорабы облыстық ауруханаға берілді. Оның 51 қорабы қорғаныш қалаттары болса, 60 қорабына екі түрлі медициналық бетперде салынған. Медициналық қолғап пен арнайы көзілдірік те бар. Біз тиісті жаңағы өшірілмейтін печатты әзірледік. Ол жерде печатта тегін деген жаңағы жазуы бар. Яғни гуманитарлық деген бұл дәрі-дәрмектер, жаңағы көмектесуші аппарат, препараттар сатылуға тыйым салынған. Болашақта барлық бұның жаңағы аудандарға, ауылдарға жеткізілуін облысымыздың денсаулық сақтау басқармасы қадағалап, тиісті өз жұмысына қарай жалғастыратын болады. Ресей елінен жіберілген гуманитарлық көмектің үлестірілуін арнайы топ бақылайды. Яғни дәрігерлер үшін ауадай қажет тауарлардың жол жөнекей қолды боп кетпеуіне сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің мамандары бас көз болады. Жүкті өткізу, қабылдап алу, есеп құжаттары сәйкестендіріліп, тексеріліп отырады. Ең алғашқысы бізде сәуір айынан бастап келіп бастаған, оның барлығын денсаулық сақтау басқармасы өздері тиісті деңгейде басшылары тарапынан аудандарға бөліп жеткізіп отырған. Өздеріңіз білесіздер, алдыңғы аптада да біз осындай гуманитарлық көмек келді. Оны да тиісті деңгейде аудандарға, мекемелерге, орталық ауруханаларға бөліп берілетін болады. Ал Медсервис Плюс серіктесіне тиесілі мына қоймадағы дәрі-дәрмектер бүгіннен бастап жан-жаққа жөнелтіледі. Қоймадағы қор аудан қаладағы емдеу мекемелеріне тегін беріледі. Яғни бұл антибиотиктер әр медициналық мекеменің сұранысына сай бөлінеді. Бүгіннен бастап біз мына қала, областной больница, многопрофильный городской больница және кардиология бөлімдерін қамтамасыз етеміз. Пандемиктен бастап уже қашықтықтағы райондар кетеді. Бірінші өшірте біз қазір Панфилов ауданын қамтамасыз етеміз. Ең көп тавар келіп тұрған қазір Панфилов ауданына. Халқы жағынан көп өздерінің несі бойынша, әркімнің өзінің договоры бойынша больницалар, мемлекеттік мекемелерінің, ауруханалардың өзінің договоры бар, ЕСКО фармациясымен. Сол бойынша олардың келіп атқан тавары. Ал бұл вообще гуманитарлық неге көмекке қатысы жоқ. Бұлардың әр мекеменің өзінің несінің договоры бойынша, графигі бойынша келінген тавар. Қазір күллі ел індетпен күресте. Қысылтаяң шақта сырттан келетін көмек мүдделес елдердің ілтипатын сездірсе керек. Гуманитарлық көмектің тағы бір партиясы келесі аптада келуі тиіс. Елдана Серікбайқызы, Мади Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған.
Пневмония COVID-19 вирусмен науқастанғандарға қолдау. Талдықорғандағы орталық дәріхана башылығы облыстық тері аурулар ауруханасына оттегі концентратын сыйға тартты. Ресейлік медициналық құрал талай жерлестеріміздің емделіп кетуіне себеп болатынына сенім білдірді. Қазір 80 орынға шақталған провизорлық стационарда 70-ке жуық адам емделіп жатыр. Олар қазір осы демалуды жеңілдететін аппаратпен дәрі-дәрмекке мұқтаж, сондықтан осы жұмға тыныс алуға көмектесетін аппараттан бөлек ем қабылдағандарға қажетті дәрі-дәрмек әкеліп берді. Ұйымдастырушылар ұжым дәрігерлеріне мүмкіндігінше әлі де көмектесетінін жеткізді. Еске сала кетейік, бұл кәсіпкер бұған дейінде облыстық ауруханаға қан қысымын өлшейтін тонометр сыйлаған болатын. Басымызға қиындық түсіп жатқан кезде көмек көрсетуіміз керек бір-бірімізге. Сондықтан да біз өзіміздің ұжымның атынан бүгін кислородный концентратор әкелдік, 5 пульс оксиметр әкелдік, дәрілеріміз бар, бірнеше 10 шақты түрлі. Соның бәрін бүгін осы ұжымға беруге шешім қабылдадық. Бәріміз жүкті жұмыла көтерейік, бір-бірімізге көмектесейік. Зейнетақы, мемлекеттік жәрдемақы, атаулы әлеуметтік көмек алатын азаматтарға, бала күтімімен үйде отырған әйелдерге 42500 теңге берілмейді. Тек жұмыс деп жүрсе, жұмыс беруші олар үшін өтініш бере алады. Егер кәсібіңіз карантиннің кесірінен тоқтап тұрса, көмек алуға мүмкіндігіңіз бар. Ал жұмыскерлерін ақысыз демалысқа жіберген жұмыс берушілер тек жұмыскерлер үшін өтініш толтыра алады. Егер де сізде қашықтықтан жұмыс істеп жатса, удаленно дейміз, жалақысын төлеп, немесе толық емес режимде жұмыс істеп жүрсе, жалақысын алып. Я болмаса еңбек заңдылығы бойынша мәжбүрлі тоқтатып, соған еңбек заңдылығы бойынша жалақысын төлеп жатсаңыз, ондай азаматтарды сіз бұл өтінішке қоса алмайсыз. Министрлік бір адамның бірнеше рет өтініш беруін доғаруды сұрайды. Себебі бір адамның атынан түсетін бірнеше өтініш мамандардың жұмыс істеу уақытын ұрлайды. Телефондарыңызға СМС келсе, өтініш бермесеңіз болады. СМС алған кісілер бүгін, егер сіздер сөжерге ия деп растап бірді басқан болсаңыз, ертең жұма күні порталдарға, телеграмға өтінішті берудің қажеті жоқ. Сіз ертең өзіңіздің статусыңызды көрсеңіз, сіз үшін өтініш қабылданды деп тұрады. Сонда сіздерге баршаңызға өтініш. Пандемия кезінде бизнес құрылымдарының басым көпшілігі өз қызметін тоқтатып, талай мыңдаған адам жұмыссыз қалды. Осы кезде бизнестің жол картасы және еңбегі мемлекеттік бағдарламасы халыққа үлкен қолдау жасады. Бүгінгі таңда Іле аймағында 1000-нан астам адам жұмыспен қамтылды. Сонымен қатар бұл бағдарламалар тұрғындарға қосымша білім, жаңа кәсіптік бағдар мен төменгі пайыздық мөлшерлемемен несиелер ұсынуда. Өтеген Батыр ауылының тұрғыны жас маман Самарқан Асқар 2 жыл бойы жұмыс таппай сандалған еді. Барған жерінде еңбек өтілін сұрайды. Тәжірибе барлық жерде қажет. Жұмыс берушілер сайттарын ақтара келе ол аудандық еңбекпен қамту орталығы арқылы жұмыс табуға болатындығын білді. Көп ұзамай жастар тәжірибесін аяқтағаннан кейін ол бірден өзіме ыңғайлы мемлекеттік қызметке жұмысқа орналастым дейді. Мені Іле ауданының кәсіпкерлік бөліміне 6 айға жастар тәжірибесіне жіберді. Жастар тәжірибесін өту кезінде мені ол жерде мен өз жұмысымды қалай жасауды, ұжымда қалай ұстауымды, ақпараттық жүйелермен қалай жұмыс істеуді жақсылап үйрендім. Одан кейін 6 ай жастар тәжірибесін аяқтаған соң мені осы Іле аудан жұмыспен қамту орталығына келіп, тұжырымдамадан өтіп, жұмыспен қамту орталығына маман лауазымына жұмысқа кірдім. Ал Байсерке ауылының тұрғыны Виктория Швец болса, мемлекеттік бағдарламаның арқасында өзінің сүйікті жұмысын бизнеске айналдыруға мүмкіндік алды. Ол бүгінде үйінде отырып ақ тігіншілік кәсібін ашып алған. Ол өзінің тігінге деген жас кездегі құштарлығын дамытуда. 2019 году я обратилась в центр занятости Илийского района. 2019 жылы мен Іле ауданының жұмыспен қамту орталығына тігінші мамандығы бойынша 3 айлық курстан өтуге өтініш білдірдім. Содан кейін жұмыспен қамту орталығының қызметкерлері маған конкурсқа қатысып, 555 мың теңге өтеусіз грант алуды ұсынды. Осы жағдайды пайдаланып грант алдым. Енді үйде тігін шеберханасын аштым. Гранттың ақшасына тігін машиналарын, материалдар мен жабдықтар сатып алдым. Қазір үйде жұмыс істеп жатырмын.
Еркебулан Кожановта бағдарламаның артықшылығын пайдаланды. Ол өзінің жүргізіп жүрген бизнестің ауқымын кеңейтті. Қазір жеке кәсіпкердің екі мамандандырылған фитнес залы бар. Онда айына 350-ден астам адам келіп, дене шынықтырумен айналысып, күнделікті денсаулықтарын нығайталады. Бизнес бастау бағдарламасына оқуға бардым. Сол жерден білім алып, жаңағындай сертификат алдым. Сосын жаңа 20-25 дорожный карта сол бағдарламамен жеңілдетілген кредит алдым. Содан осы залға осы оборудованияларды алып келдік. 20 миллион алдым. Карантин кезінде қазір жабық тұрмыз, бірақ отсрочка беріп қойды жаңа банктардан. Ашылған кейін бұйыртса бәрі болады. Пандемия кезінде індетті жұқтырмас үшін аудан тұрғындары электронды еңбек биржасының қызметін пайдалануға мүмкіндік алған. Сабылып орталыққа ешкім келмейді. Үйден ақ интернет арқылы облыстың 60-тан астам ұйымдары орналастырған бос орындармен танысып өтініш бере алады. Ал бүгінде аудан тұрғындарынан еңбек биржасына 140-тан астам жұмыссыз өз түйіндемелерін қалдырған. Роза Дүйсебаева, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Көгілдір отын қызығын көріп отыр. Талдықорғанда 12 мыңнан аса абонент табиғи газға қосылып алған. Енді тағы 5 мың отбасы кезекте тұр. Пандемия бұл іске аздап кедергісін келтірді. Десе де жоспарланған жұмыстар біртіндеп жүріп жатыр. Қимылдаған қырасат, газ кіргізуге талпынғандар көгілдір отын қызығын көріп отыр. Бірі Герасименкалар отбасы. 73 жасар қария алдағы қыста отын көмір тасып қиналмайтын болдық деп мәз. Мен зейнеткермін. Жұбайымыз екеуміз бил табиғи газ қостық. Шамамен 400 мың теңгеден асты. Егде адамдар үшін ең бастысы денсаулық қой. Көзіміз ашылды. Ауыр шүлікпен көмір тасып, әбігерге түспейміз. Жақсы болды. Жылыту маусымдағы шығын көмірге қарағанда арзанырақ шығады. Газға қосу туралы сұраныс бергеніне 18 күн ғана өтіпті. Газдандыру ісіне жауаптылар дереу хабарласып, үйіне көп күттірмей көгілдір отын кіргізіп беріпті. Санитарлық қауіпсіздік шараларын сақтады дейді. Жалпы қазір газға сұраныс беру онлайн үрдісінде жүзеге асып жатыр. Электронды пошта, болмаса WhatsApp, Telegram сынды мессенджерлер арқылы тапсырыс беруге болады. Мамандар бүгінге Талдықорған қаласы 30%-ға газдандырылды дейді. Осы жақын арада Еңбек, Ынтымақ, Еркін ауылдары газға қосылады деп күтіп отырмыз. Сол ауылдарды қосылу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы жылдың аяғына дейін тағы да шамамен 3-5 мың абонент газға қосылады деп күтеміз. Ескерер тұсы, үйге газ кіргізу үшін жалпы құнының жоқ дегенде 30%-ын төлеу қажет. Қалған бөлігін 6 айға бөліп төлеу мүмкіндігі бар. Мамандар есебінше көгілдір отын қолданысы арзан. Қатты отын шығынынан 42%-ға арзан түседі. Бүгінге Талдықорған қаласы бойынша 55 мың абонент бар. Жауапты тұлғалар кешенді газдандыру ісін мейлінше шапшан жүргізуге тырысып жатыр. Корона індет істерін біршама тұсап тұрғанын жасырмайды. Әйтсе де жұмыстарын доғармақ емес. Тұтынушылар талабынан шығуға мүдделі. Мадина Берқызы, Еламан Райымбеков, Ғабит Хабдрахман, Жетісу телеарнасы. От тілсіз жау. Алматы облысы аумағында жыл басынан 18 орман өрті тіркеліпті. Қызыл жалын шарпыған жер аумағы 600 гектар. Шығын миллионда есептеліп жатыр. Ең бастысы табиғат аясына келген залал айтарлықтай. Төтенше жағдайлар мамандары қазір дала өрттерінің алдын алу жұмыстарына ерекше күш салып жатыр. Жаз дала өрттері үшін ең қолайлы кезең. Күн көзімен әбден қызған шөп шалам тұтанып кетуге дайын тұрады. Титтей ұшқыннан от лаулап шыға келеді. Жыл басынан 500 мерте құрғақ қамыс шөп шаламның жану фактілері тіркелді. Дені елді мекендерде. Өкініштісі көбіне ересектердің жауапсыздығы мен балалардың сіріңкемен ойнауы себеп. Сначала пожар опасного периода создано у нас 126. Өрт қаупы жоғары кезең басталғалы 126 мобильді топтар құрылды. Төтенше жағдай мамандары тарапынан мемлекеттік қор аумағында адам көп барар жерлерге 440 рейт өтті. Жеті ай ішінде төтенше жағдай департамент қызметкерлері жергілікті полициямен бірге тексерістер жүргізіп, өрт қауіпсіздігі ережелерін бұзған 33 адамды жауапкершілікке тартты. 200 мың теңгеге айыппұл салды.
Төтенше жағдайлар мамандары қарап отырған жоқ. Өрттердің алдын алу шараларын күшейтті. Рейдтер өткізіп, ормандарды, тынаушылар көп баратын өзен алқаптарын тексеруді жиілетті. Бұл іске бақ өкілдері мен атты патрульдерді жұмылдырды. Мерзімді басылымдар, телеарналар арқылы түсіндіру, ескерту жұмыстарын ұдайы жүргізіп жатыр. Нәтижесі жоқ емес. 2019 жылдың есептік мерзімімен салыстырғанда орман және дала өрттері 200 фактіге аз. На территории Алматинской области расположен. Облыс аумағында Қазақстан темір жолынан бөлінген 5 пойыз және Қазавияның 2 бөлімшесі бар. Олар қауіпті аймақтарда тәулік бойы күзетті. Тосын оқиғаларға дайындықтары жоғары. Олармен тығыз байланыста жұмыс істейміз. Жамандықтың бетін әрі қылсын. Бірақ қажет бола қалған жағдайда қызыл жалынмен күш біріктіре күресуге әзірміз. Атап өтерлігі сақтық шаралары нәтижелігін облыс аумағын спутник арқылы бақылау мүмкіндігі де арттырып отыр. Құтқарушылар оның көмегімен тиісті жер аумақтарындағы титтей отты дереу байқайды. Шұғыл жетіп, өшіруге тырысады. Жалпы өрттен қорғау жұмыстары кешенді әрі жүйелі. Жүйелілік бар жерде ғана іс табысты болады дейді саладағылар. Алмат Хамит, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпараттар тізбегі осындай болды. Дүйсенбіде амандықпен қауышайық. Сау болыңыздар.